Мамашарип Мамираев 2 жылқысын қарышқыр қалдырып, ол жылдағы кирешесінен толық қол жуғанын айтуда. Бұға чейін бағып келген жылқыларын төлдетіп, төлін сатудан киреше тапчу. Бұл жылы айлға қарышқырлар көп келгендігінен қоып тонып, қалған жылқыларын да сатып жіберген. Антпесе қыш мезгілі чыққанға чейін еле мал жандықтарынан толығыменен қол жумақ. 5-6 жылқын барлы, екеуіні жақында ертең март айында туыш керек еді. Ішінде құлындар мен жеп салды. Қалғанын қорқандықтан еш кеше өкіметтен қараштырып оқ дәрі берділе қашқыларды аталмадық. Қар жоқ, езден қуып таппадық. Қысқасы біздің тоғылығы қиындығынан. Жоғы байланышты қалған жылқыларын сатып едім де қорқып. Жалпысына Қарабұлақ айылында 14 жылқы қарышқырға жем болған. Башқа жылдарға салыштырмалы жыртқыштардың үйірі көп болғандықтан, чоң жылқыларды да жеп кетішуді. Жергіліктілердің негізгі кірешесі мал шаруашылығы менен болғандықтан, елдің тұрмышына зияны чоң болуда. Қарабұлақ айылында жылқылардың жайытта жүрген жылқыларға қарсылар тиіп отады. Биылғы жылдың 2017 жылдың октябрынан бүгінгі күнге шейін 14 жылқыға қарышқыр тиді. Анан айыл ішінде ешқандай қауіпті неме болған жоқ. Анан майда жаныктар қой ешкілерге дағы тиіп отады, бірақ көпшілігі айтпайды екен. Маалыматын тошына билбейбиз каканча. Мындан улам Баткен районундагы тоолуу айылдардан арыз түшүп, суу ашы, кыштут жана кара булак айылдарында мергенчилердин тобу аңчылыкка чыгышкан. Кардын жоктугунан карышкырдын изи жок болуп, атууда кыйынчылыктар жаралып жаткандыгын айтышууда. Ошондой болсо да эки жырткычты жайытта жүргөн жеринен жок кылышкан. Карышкырларды кечээ күнү аттык. Акошун департамент уруксат берди. Карышкырлар көбөйүп кетиптир, элге зыян тийип атат. Атыш бергиле. Биз департаментте мүчө болуп иштейбиз. 5-6 жүрөт экен. Экөөнү алып калдык атып. Бир аптадан бери чыгабыз, кечээ күнү болду. Кечээ күнү экөөнү атып калдык. Баткен районунан 3 айлык өкмөттөн бизге арыз түшкөн. Кыштыт айыл өкмөтү, Суубаш айыл өкмөтү, ошондой эле Кара Булак айыл өкмөтүнөн. Ошол мына оперативдүү иш чаралары негизинде Кара Булак айыл өкмөтүндө кечээ күнү 40 жайлоосундан өзүңүздөр көрүп турасыздар, 2 чоң бөрүү атылып келди. Күн суутканда баары жаныбарлар айылдарга түшүп келип, элдердин малдарына көп зыян келтирип атат. Облус аймагында 1300ден ашуун мергенчилер бар. Алар өкмөттүн 2016 жылдагы 89 токтомунун негизинде жырткыч жаныбарларды атууга уруксат алышкан. Мындан улам мергенчилерге ар бир аткан карышкырлар үчүн 6000 сом, бөлтүрүктөр үчүн 1500, ал эми чөө бөрүлөргө 2000 сом сыйлык берилет. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.